Армыстар, құрметті көрермендер, тікелей эфирде ашық әңгіме бағдарламасы студиямыздың кезекті қонағы Алматы қаласы тұрғын үй және тұрғын үй инспекциясы басқармасы басшысы Қайрат Заманбекұлы Нұрқаділов мырза. Қайырлы кеш, студиямызға қош келдіңіздер. Қайырлы кеш. Қош келдіңіз. Қадірменді ағайын, тұрғын үй мәселесіне қатысты көкейлеріңізде жүрген сауал болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир нөмірі 334-0024 және 275-2048. Магомед. Здравствуйте, программа «Напрямую в эфире». С вами Магомед Назым, а гостем в студии у нас сегодня будет Кайрат Заманбекович Нуркадилов, руководитель управления жилья и жилищной инспекции. Извините. Здравствуйте, спасибо, что пришли к нам Добрый в студию. Добрый вечер. Назым, продолжайте. Ага, 2015-2016 жылдар аралығында бүкіл елімізде тұрғын үй мәселесі толыққанды шешілу керек. Демек, елімізде 10 миллион шаршы метр тұрғын үй құрылысы салынып бітеді. Сонда соның қаншасы Алматыға тиесілі болады жалпы құрылыс барысында? Енді ол қолжетімді тұрғын үй бағдарламасы 20 жылға шейін басталады. Жалғасады. Дегенде сіздерге бүгін айтып кетейін, Алматыда тұрғанын 25 отбасы тұр кезекте. 25 отбасы? Иә, 25 мың отбасы. А, 25 мың отбасы тұр. Ақырын-ақырын жүзеге аса береді. Енді жыл сайын осы Алматыда мен осы пәтермен айтып отырайын, мен шаршы метрмен айтпаймын. Деген оны тек қана құрылысшылар санайды. Біз тек қана пәтер басымен санаймыз. Осы енді осы жылда 3000-дай пәтер болады бізде. 3000-дай пәтер болады. Демек ол 2020 қолжетімді баспана бойынша. Иә. Бес бағыт бойынша. Бес бағыт. Бес бағыты бар, иә. Жалпы бұл қанша адам қандай бағдарлама бойынша алады жаңа бағыттар деп отырсыз, осы бағыттарға тоқталай кетсеңіз өзіңіз. Мен айтып кетейін, бірінші бағыт ол бізде қалалық ипотека дейік. Не дегенде осы биыл 500-дей пәтер болады. 500-дей пәтер. Екінші бағытымыз ол коммуналдық жалға беретін пәтер. Ол 500-дей пәтер болады. Екіншісі бізде, үшінші бағытымыз ол бізде КИК арқылы. Осы бір айдан кейін біз 108 пәтер тапсырайық деп отырмыз. Осы кезекте тұрған адамдар алады. Одан кейін бізде КИК арқылы болады. 1152 пәтер. Фонд қазына Самұрық 200-дей пәтер болады. 200-дей пәтер. Аха, қазір ол осы... ол айтып кетейін, әлі жас отбасы бар бізде. Жас отбасы бар бағдарламасы. 387 пәтер. 387 пәтер. Дәл осы сұраққа қазір қайта оралатын боламыз. Хабарласқан көрермен бар екен. Кеш жарық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Тыңдап отырмыз. Мен ана Қайрат Заманбекұлына сұрағым бар еді. Прямой өзіне кірейін деп едім. Сол приемы қай уақытта, қашан болады екен? Тікелей өзінің қабылдауында болсам дейсіз. Иә, иә, иә. Мен сізді жұма күні сағат 17:00-де қабылдаймын, келіңіз. Фамилияңызды айтыңызшы. Байдарашева. Қайталасаңыз. Байдарашева. Жазып алдым. Байдарашева. Айтбабы Абдулдаевна. Маған 17:00-де жұма күні келесіз, қолыңызда қай құжаттарыңызды бар, соны алып келіңіз, қараймын. Аха, рахмет, жарайды. Хабарласқан кезекті көрерменіміз бар екен. Кеш жарық. Саламатсыз ба, сіз эфирдесіз, тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз ба? Иә. Қоя беріңіз. Сұрақ келіп едім. Болады. Алматы қаласында 10 жыл тұрған ма, 5 балам бар, балаларымен бір қомада жатқанын бір бөлмесінде тұрамын. Осы қаланың пропискасында 4-5 жылдай болды пропискеге. Мен акиматқа барсам ешқандай жауап ала алмай жүрмін. Кімге барып, қайда барып, қалай істерге ұяланбай, қалай болады солар білейін деп едім. Зарплатам 7000 теңге. Кезекте тұрмын. Сұрағыңызды, иә, кезекте тұрсыз ба, бір қайталасаңыз, өткені түсініксіз, дұрыс естілмеді бізге. Сұрағыңыз бір қайталаңызшы, ренжімесеңіз. Жақсы, аға, рахмет. Алматы қаласында тұрамын. Алматы қаласында тұрасыз, қайтадан қойсаңыз сауалыңыз, біз дұрыс естімедік. Аха. Сауалыңызды қайтадан қойыңызшы. Алматы қаласында тұрамын. Иә, иә, айта беріңіз ары қарай. Екізі ма? Иә, енді айта беріңіз. Аха. Осы тұрғанда өзі ғанасты. Алматы қаласында пропискам бар, 5 балам бар. Соны акиматқа барсам жауап ала алмаймын. Көп балалы ретінде ма, қалай Алматыда пәтер алсам дейсіз? Пәтер алуға алмасам қалай, кімге бар жоқтан болады? Рахмет, түсінікті. Көп балалы ана пәтерсіз. Түсіндім. Енді сіз 10 жыл тұрып атсыз Алматыда, бір юристке бармадыңыз ба енді?
Енді біз сізге айтып кетейін, сіздің тіркеуіңіз бар. Сол аудан бойынша соңға барып, ол жерде тізімі бар. Сол тізім бойынша құжаттарыңыз жинап, сөйтіп тапсырасыз. Сол құжаттарыңыз бізге келеді, біз оны қараймыз. Бәрі дұрыс болса, біз сізді ресми түрінде кезекке қоямыз. Жыл сайын кеп тұрасыз. Пәтеріңіз енді кезекке тұрсақ, пәтерін алады. Жалпы осы көп балалы ана қай санатқа кіреді жаңа қолжетімді баспана ма, қандай бағдарлама аясына? Мен сіздерге айтып кетейін, осы ресми түрінде акиматқа бізге тұрғын үй басқармасына тұрса, олар осы 5 бағыт бойынша пәтерді алуға болады. Мүмкіндігі бар. Иә, мүмкіндігі бар. Мен сіздерге айтып кетейін, Жылстрой Сбербанк арқылы қаржыларыңызды жинай беріңіздер. Ол сіздерге одан кейін кредит арқылы көмектеседі. Не дегенде 3 жылдай жинасаңыз 50% пәтерін 5%-пен сізге береді. Рахмет, Магомед. У нас есть звонок от телезрителя, мы попросим вас побыть на линии. А для начала, Кайрат Заманбекович, какая у нас в целом ситуация по жилью в Алмате сейчас? Ну, у нас сегодня в Алмате по программе доступного жилья 2020 5 направлений. Первое направление – это наша городская программа, которая утверждена акимом города Алматы. Мы в год по ней 500 квартир сдаем. Вторая программа – это за счет республиканского бюджета строительство коммунального жилья для очередников. По нему в этом году тоже будет порядка 500 квартир. Первые 100 мы уже дали. Потом в этом году будет третье направление – это молодая семья, 387 квартир. Потом у нас направление будет казахская ипотечная компания, арендные квартиры с последующим выкупом, 108 квартир в этом году. По линии Жилстрой Сбербанка будет 1152 квартиры. И казна Самрук у нас в этом году впервые будет давать тоже 200 квартир. Угу. Спасибо. Теперь можем послушать вопрос телезрителя. Говорите, мы слушаем вас. Алло, здравствуйте. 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 Фамилия моя Сагдинов, зовут меня Гани. Говорите. Алло, здравствуйте. Фамилия Сагдинов, зовут меня Гани, супруга Каржопа Гульсум. Мы с 2008 года стоим в очереди на по госпрограмме, как молодая семья. У меня уже в то время даже детей не было. Сейчас сын родился уже, сыну 5 лет, дочке 3 года. И мы как были уже тысячные, до сих пор тысячные стоим. Это так получается, сколько 10 лет стоим. Я вопрос понял. Я хотел... И еще вопрос у меня. Когда моя супруга приходит, там вообще ваши сотрудники очень грубые, на 107-м кабинете не принимают, грубо отвечают. И мы где-то в начале 2013 года где-то были последний раз на приеме, и после этого больше не ходили. И не знаю, что, когда будет, не будет квартира. Очень вопрос заключает. Значит, я отвечу на ваш вопрос. Во-первых, вы вставали на программу ипотечного кредитования 8-10. По ней было сдано 15 тысяч заявок, то есть 15 тысяч семей. По этой программе было построено и введено 2500 квартир. На всех не хватило. Их автоматически перевели на программу «Доступное жилье 2020». Вы деньги свои накапливаете в банке и могли претендовать вот на квартиры, которые сегодня в Мамыре 5-6 строят. Сегодня в этом году будет квартира в Нуркенте. Поэтому, конечно, вы невнимательно читали программу, но то, что вы стоите у нас в очереди, вы получите, просто дело времени. Потому что в год, я сказал, 500 квартир. Сегодня не получивших по этой программе у нас осталось порядка 9500 семей. Но вы можете по нескольким направлениям, которые я сказал, кроме молодой семьи, потому что, наверное, ваш возраст вышел. Насчет грубости сотрудников управления жилья, если у вас есть такие факты, пожалуйста, официально напишите заявление на мое имя, мы рассмотрим. Можете даже обращаться в прокуратуру. Но мы можем и своими силами разобраться и дать вам в письменном виде ответ. Кайрат Заманбекович, как мы укладываемся в программы жилищного строительства Алматы? Ну, Алматы, я сразу скажу, сегодня в Казахстане два города, которые сегодня по очередности, будем говорить, переваливают, будем все фактически нормативы, которые в год сдаются в квартиры. Поэтому президентом было сказано, что сегодня в Казахстане еще два города будет. Это Чимкент и Актюбе, где будет, значит, строиться, это будет два города-миллионника, где будет, значит, строительство жилья в три раза больше, чем в Алмате и в Астане. Поэтому, значит, раз будет миллионник, значит, там будут и рабочие места. Поэтому я советую иногда молодым семьям, которые решили пожениться или есть дети, все-таки обратить на эти молодые города. Миллионники – это такие же будут, как Алма-Ата со всеми этими инфраструктурами. Но тот, кто стоит в Алмате, работает, значит, совет такой.
ждите, собирайте деньги в Жилстройсбербанке. И самое главное, имейте в виду, что вы можете стоять в нескольких очередях, но получить только одну квартиру. Угу. Спасибо, Назым, продолжайте. Премьер-министр Серик Ахметовтың өз сонымен қатар, жалдамалы тұрғын үйді ары қарай дамытуды айтқан болатын. Осы биыл қанша адам, жалпы тізімде тұр, қанша адам алады пәтер жалдамалы? Жалдамалы пәтер бізде Алматыда басында осы коммуналдық жалға беретін пәтерді айтып кеттім. Ол бұрын 2010 жылға шейін ордермен беретін. Қазір 2010 жылдан бастап осы жалға беретін пәтер берілді. Бірақ оны да жекешелендіруге болады. Ал енді осы сіз айтып кеткен премьер-министр Серик Ахметов айтып отырған ол бағдарлама, ол жалға беретін пәтер осы биыл КИК арқылы бізде ашылды. 108 пәтер беріледі. Келесі жылы осызге бізге КИК айтып отырып 400-дей пәтер береді деп. Ол пәтерге кезекте осы 2008-10 алмаған адамдар ресми түрінде осы тұрғын үй несінде тұрған кезекте тұрған адамдарға сойыққа арыздарын өтініштерін жазып өтуге болады. Біз жилищный комиссияда қараймыз, олда да болады алуға. Жалпы осы жаңа компанияның ұсынып отырған ұсыныстар қаншалықты халыққа тиімді болып отыр? Бағасы жағынан мен сіздерге айтып кетейін, бір бөлме пәтеріміз бір айда 65 мың теңгедей болады. Екі бөлме пәтеріміз 75-85 мың теңге. Айында төлеп тұрасыз. Ол айына төлеген ақша несі, қаржысы несіне де келеді. Өз-өзінің сатылған бағасына келеді. Мысалға осы 2013 жылы, осы өткен жылы қыста, бөлімше олардың пайызы 12% болатын. Сол пайыздан түсті ма? Әлде пайыздарын тұрақтап қалды ма сол өздерінен деген пайыздық көрсеткіш жылына? Жоқ, Алматыда бізде қазір айтып кетейін, өсті. 12-ден де өсті ма жоғары? Жоқ, жоғары болғанда көп емес, қазір 13-те болған шығар. 13% жеттесі ғой демек. Рахмет. Хабарласқан көрермен бар, кеш жарық. Ассалаумағалейкум. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Мен мына Заменбек ұлына мынандай бір сұрағым бар еді. Мен жаңағы мазал жүрген мынандай көкөйінде жүрген. Вот мына действительно кісілер бар, пәтер аламай жүрген. А біреулер бар, госпорармен 2, 3, 4, 5, 6 алып алған баласына, қызына сондайын жалғыз бір күн көріп отыр. Мына жетім ұрсы қарасаңыз қанша адам шығады. Газеттің бетіне сыймай жатады, интернеттің бетіне сыймай жатады. Біресе сатамын, біресе айыр бастаймын. Оның бәрі алған жаңағы үкімет нелер жаңағы. Сұрасаң, танысың бар ма, туысың бар ма, ақшың бар ма, қазір ақша шешеді дейді оның бәрі. Ол қаншалықты заңдық? Егер менде мысалы ақшам бар, мен сатып алдым бір ашық айтайын, қанша сұрайсың мен сонша берейін. Мен бірақ пәтер алмайды. Мен өзім пәтерге семьяммен көшіп қонып шаршадым мен, шыны керек. Оның бәрі туыстар арқылы туысың болса, ақшың болса аласың дейді. Қазір сондай заман дейді. Ол расы дұрып па? Газеттің бетін ашсаң, ыздаю, су ташынан шашауай, бір сағатқа, екі сағатқа берем. Түсінікті. Негізі бұл жерде ол кісінің көтеріп отырған жемқорлық мәселесі ғой. Мысалы қалтасында ақшасы барлар үйді алады деген пікірде көрінеді. Мысалы қаншалықты дұрыс? Мен сіздерге қазір айтып кетейін, Алматыда совет өкіметінен